Куурулган балык эмне армандайт деген суракка арман тууралуу китептердин көпчүлүгү оң жооп берет. Алайда сюжеттин купуясын толук ашып, болашакта армангерди эмне күтүп турганын түшүнүү үчүн көрүнүштө эмне курулум усак бөлшөктөрдү эске түшүрө отуруп, тереңирээк караштыруу кажет. Отбасылык армандар тууралуу китеп неликтен куурулган балыкты жеу тууралуу арман бар экендиги тууралуу суракка жооп бере отуруп, отбасылык армандар китеби тагамдын армангерде кандай эмоциялар туудурганын эсте сактауды сунат. Эгер сиз жакшы дайындалган тагамды көрүп, аны рахаттана жесеңиз, бул жакын болочокта сиз жакшы пайда табасыз дегенди билдирет. Онун үстүнө балык неғұрлым үлкөн болсо, соғұрлым көп акча уюктаушунун колунда болот. Эгер сиз түсүңүздө сүйөгү бар балыкты жесеңиз, онда максатка жетүү жолунда сиз көптөгөн кыйындыктар менен күрөшүүгө туура келет. Дәмсиз тагам кайгы менен көңүлсүздүккө убада этет. Эгер айыл жеген балык ширк болуп чыкса, онда бул ханымдын жеке өмүрүндө көптөгөн маселелер туундайт. Мүмкүн онун таңдаулуу жанынан көргүсү келетин адам болмайтын чыгар. Төсөктө балыкты жеу бул армангердин ауруун көрсөтөтүн өтө жаман белги. Армандар тууралуу китепке сайкес, уюктаушу дарыгерге барууну кешиктирмөө керек, өйткени кез келген ауруда баштапкы кезеңде эмдөө оңайраак. Ван Ги тууралуу армандаган интерпретация. Болгарлык көрүпкел арманда куурулган балык кээбир бөлшөктөргө байланыштуу жакшы да, жаман да боло алат деп сендирди. Мисалы, арманда куурулган балык бар, узак сапарга, бул өтө сатты болот. Стердин сәтті аяқталуы ұйқыдағы адамға оған ұсынылған тағамның дәмін ұнататын көріністі уәде етеді. Түсіндегі балықты қуыру бұл жаңа бизнеске ашығын. Ол көп ұзамай толықтай төлейді. Ұйқтап жатқан адамға қуаныш, қанағаттану және басқа жағымды эмоциялар береді. Кейбір жағдайларда тағам дайындау қымбат сатып алуды білдіреді. Бірақ бұл сонымен бірге ұйқтаушыға моральдық қанағат әкеледі. Ең бастысы ақшамен бөлісу оңай және жасалған нәрсеге өкінбеу. Егер армандаушы балықты қабыршақсыз пісіруге мәжбүр болса, демек, бұл оның денсаулығына бірдеңе дұрыс емес және дәрігерге қаралу уақыты келді. Ауыр аурудың болуы ұйқыдағы адамның қолында ұнамсыз иіс шығарған немесе ыдыратқан арманмен де көрінеді. Егер сіз кішкентай мөлшердегі қуырылған балықты армандаған болсаңыз, бұл шын мәнінде ұйықтаушы ақша алатындығын білдіреді. Алайда оның мөлшері соншалықты аз болады, бұл оның қаржылық жағдайына ерекше әсер етпейді. Ескі қарызды армандаған адамға қайтарады, немесе ол лотереяда аздап ұтады. Миллердің армандаған кітабы. Миллердің армандаған кітабы ұйқының мәні көбінесе өлікпен кім нақты жұмыс істегеніне байланысты екендігіне сендіреді. Мысалы, бейтаныс адамның түсінде пісірген қуырылған балықты көру бұл маңызды мақсатқа жұмсалатын шығын. Егер армандаушының өзі пештің жанында тұрса, онда іс жүзінде оған сапарға баруға тура келеді. Айта кету керек, сапар өте қолайлы болады. Ұйықтаушы жаңа білімдерді ғана емес, сонымен қатар көптеген жағымды әсерлер алады. Неліктен әйел қуырылған балықты армандайды? Әдетте бұл сурет отбасындағы әл-ауқат пен өркендеуді көрсетеді. Алайда, егер ыдыс исті болса, онда армангердің күйеуі одан бір нәрсе жасыруға тырысады. Қымбат мейрамханада пісірілген қуырылған балықтың дәмін сезіну бизнестегі сәттілік. Мұндай көріністен кейін ұйықтаушы кез келген жаңа бизнесті тыныш бастауы мүмкін. Бұл жақсы пайда келетіні сөзсіз. Проблемалар мен бақытсыздықтардың жаршысы ұйықтаушы табиғаттан тыс үлкен шортанның бір бөлігін тойлайтын арман. Табада жатқан қаңқалар бұл армангерге өзін лайықты ұстау керек деген ескерту. Әйтпесе билікпен проблемалар жоққа шығарылмайды. Заманауи арман кітабы. Түсінде қуырылған балықты көрген әйел үшін жақын арада өмірде ақ жолық пайда болады. Табыс пен бақыт жеке өмірде де кәсіби салада да байқалады, әсіресе егер тағам жағымды хош иіс шығарса. Осындай қыз туралы армандаған жас қыз өзінің жеке өміріндегі өзгерістерді уәде етеді. Ол балықты рахатпен жесе, ол жақын арада жан тәнімен сүйетін бай және лайықты адамға үйленеді. Алайда, егер қыз балық жеп дәмін сезбесе, онда арман кітабы оған қарсы жынысқа деген көзқарасы туралы ойлануға кеңес береді. Мүмкін қыз жолақты тым көп көтерген шығар, сондықтан ол өзінің өмірін алғашқы кездескен адаммен байланыстыра отырып, жалғыз қалуы немесе үмітсіздіктен тұрмысқа шығуы мүмкін.
Arman aleminde kurulgan bal köbünesi jakın jüktülükte beyneleydi. Bala öte jaksı köretin adamdan bolat, ol ayelge jaksı tirek bolat, jene nereste üşün keremet äke bolat. Osu közkaras boyunca siz bolaşaq balanın jınısında bile alasız, bırak bol üşün armandağan adam tüsünde balıktın jınısın bol jauğa mäjbür bolat. Jükte ayel üşün tüsünde kurulgan balık birden bir neşe balanın tuğluğun öde etet, egiz nemese üşem. Öte ülken kanka bağıtlı otbasılı odaqtı uzak ömür men jağımda oqiğalardı körsetet. Егер армандаушы бұл үшін жаңа қорғыш табаны пайдаланып балық пісірумен айналысатын болса, онда іс жүзінде ол көп мөлшердегі ақшаның иесіне айналады. Сол арқылы өзінің қаржылық жағдайын жақсартады. Тым жақсы емес болашақ қанқа табаның түбіне жабысатын арманды болжайды. Әдетте бұл армангердің пайдасына тырысқысы келетін адамдар оны мүлдем бағаламайтынын және тек оның мейірімін пайдаланатындығын көрсетеді. Ұйықтап жатқан адам кастрюльден ыстық күйінде балықты жұтып қоятын арман оны бірнеше нәрсені бірден алатын тынымсыз адам ретінде сипаттай. Аудармашы армангерге өзінің мінез құлқын қайта қарауды ұсынады. Өйткені осылай әрекет ете отырып, ол ешқандай істі аяқтамайды, демек пайда да алмайды. Пришинаның интерпретациясы. Бұл арман кітабына сәйкес, арманда көрген қуырылған балықтың бір ғана түсіндірмесі жоқ. Өйткені онымен әр түрлі сюжеттерді байланыстыруға болады. Мысалы, егер дайын қанқа еденге түсіп кетсе, бұл армангердің қандай да бір қателік жіберетіндігін білдіреді. Нәтижесінде ол сатып алынған мүліктің барлығын дерлік жоғалтуы мүмкін. Дәмді түрде дайындалған және әдемі ұсынылған балықтар жақсы уақытты уәде етеді. Біраз уақыт арманшыл кез келген салада жетістікке жететін тағдырдың сүйіктісіне айналады. Қуырылған балықты тойлайтын үйленбеген қыз жақын арада өзінің жан-жарын табады. Жас ханым ыстық қуырылған балықпен сындыратын арман үйлену қарсаңында күйеу жігіттен бас тартатынын көрсетеді. Егер жетілген жастағы ханым армандаған болса, оның отбасылық байланыстардың беріктігі туралы алаңдамауы мүмкін дегенді білдіреді. Көптеген жылдар бойы некеде болғаннан кейін де жұбай оны жалғыз өзі ғана жақсы көреді. Қуырылған балықтан басын жұлып алу ұйқының маңызды әңгімеден аулақ болуға тырысатынын білдіреді. Алайда бұл мүмкін емес, өйткені осылайша ол өзінің көптеген мәселелерін шеше алады. Түсіндегі қуырылған акула күшті жаудың пайда болуын болжайды, егер ұйықтаушы күш жинаса, жеңе алады. Қуыруға арналған табада ұсталған қызыл балық армандаған адам үшін жайлы болашақты болжайды. Егер түсінде ұйықтап жатқан адам қуырылған балықты жесе, ал адамдар оның жанында бос табақтармен отырса, демек, бұл шын мәнінде ол басқа адамдардың сезімдеріне бей-жай қарайды. Оларды ұсақ түйек нәрселермен де бұзады. Қуырылған балық болған арман сенуші үшін рухани байыту мен қайта туылу символына айналуы мүмкін.